Алматы облысының дәрігерлері бауыр ісігінің 4-ші сатысын тың тәсілмен емдей бастады. Осыған дейін еліміздің ірі қалаларында жасалатын операция енді Талдықорған ауруханаларында қолға алынды. Жетісулық жас ғалым емдеудің жаңа әдісін енгізіп қана қоймай, елімізде алғаш болып тәжірибелік зерттеу жүргізді. Динамикада бір қалыпты ісіктің өзінің сақталып тұрғанының өзі ол эффект нәтиже. Мадияр Өмірбаев бауыр обырын трансартериялық химиоэмболизация әдісімен емдеуді енгізген жас ғалым. Сәуір айындағы шеберлік сабағынан кейін ол 8 адамға операция жасаған. Жаңа тәсілмен ем қабылдағандардың бірі Әзиза Ердуәли. Науқас бұрындары үлкен қалаларға барып, ғылыми орталықтарға ғана қаралатын. Енді әрине Шымкент қаласына Алматыға барып жүрген өте қиын болды, потому что после операционный период жолы ауыр болды. Сондықтан қазіргі өзіміздің Талдықорған қаласында жолға қойып, біздің жас мамандарымыз, жас қосында білікті маман Мадияр Өмірбаевич, көп-көп рахмет, қолы жеңіл екен. Қазір Аллаға шүкір, стабилизация процесі деп айтады, осындай жақсы көрсеткішке жетіп отырмыз. Химиоэмболизация әдісі тамырды тарылтып, бауыр ісігіне қанмен баратын элементтерді азайту арқылы наркозсыз жасалады. Соның нәтижесінде аурудың асқынуына жол бермейді. Мадияр Өмірбаев Ресейдегі форумда індет өршіп кеткендерге де тиімді тәсілді қолдануға болатынын дәлелдеген. Грозный қаласында біз жаңағы 4-ші сатыдағы бауыр ісігіндегі метастазы бар науқастарға и таргетті ем, и химиоэмболизациялық емді екеуін қосарлана бірге қолдана отырып, эффект болатынын және де осындай науқастарға клиникалық ғылыми зерттеулер жүргізіліп, сол ғылыми жұмысымыздың нәтижесінде қазіргі 4-ші сатыдағы бауыр обыры бар науқастардың 3 жылдан астам өмір сүретінін біз дәлелдедік. Жас ғалым жаңа тәсілі арқылы бауыр мен көк бауырға қатар ота жасауды да қолға алды. Болашақта соның тиімділігін ғылыми тұрғыда зерттеп, науқастарды аты жаман аурудан айықтырудың тағы бір жолын іздеп көрмек. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан.